Обыстағы ағаштан жиһаз жасайтын кәсіпорын 20-30 жыл бұрынғы қондырғыларын жаңалап жатыр. Левин жеке кәсіпкерлігі бизнестің жол картасы 2020 қарапайым заттар экономикасы мемлекеттік бағдарламалар аясында отбасылық бизнесті жаңғыртуға мүмкіндік алған. Нәтижесінде жұмысшылардың еңбек жағдайы жақсарып, өнім сапасы артып отыр. Кәсіпорынның жұмысы осы цехтан бастау алады. Бұл жерде 30 адам еңбек етеді. Әрқайсысының өз міндеті бар. Біреуі орындықтың аяғын қалыпқа келтірсе, енді бірі оны тегістеп құрастыруға әзірлейді. Мұндағы жұмысшылардың орташа еңбекақысы 105 мың теңге шамасында. Сначала работал отец. Жұмысшылардың 30% бізде 15-20 жылдан артық еңбек етіп жатыр. Отбасылармен күйеуі, әйелі, баласы бірге жұмыс істейтіндер бар. Еңбекақы жақсы, толық әлеуметтік пакет қарастырылған. Асхана ашылуы тиіс еді. Індетке байланысты ол кейінге қалды. Алайда ауқаттануға арнайы жарақтандырылған бөлме бар. Левин жеке кәсіпкерлігі асхана столдары мен орындықтарын жасайды. Қайын мен қарағайдан істелетін өнім бәсекеге қабілетті. Сол себепті сұраныс та жоғары. Жоспар көп, алайда оны іске асыру үшін кәсіби мамандарға жет. Не хватает кадров. Білікті маман жетіспеушілігі барлық кәсіпорындарға тән ортақ проблема. Жалпы биыл індетке қарамастан жұмысымызды жалғастырып жатырмыз. Ескі білдектерді жаңа қондырғыларға айырбастай бастадық. Нәтижесінде технологияны жақсартып, өнім шығару уақытын қысқарттық. Электр қуаты үнемделеді. Бір қондырғы ескі 4 білдекті ауыстырады. Евгенийдің айтуынша, кәсіпорында 90-нан астам қондырғы болса, соның 60% ауыстыруды қажет етеді. Олар бизнестің жол картасы 2020 қарапайым заттар экономикасы бағдарламалары аясында мемлекеттің қолдауын көріп отыр. Сатып алынған қондырғыларға демеу қаржы бар. Государственная поддержка, но все-таки останется. Биылғы жолдауды тыңдадым. Шағын және орта бизнес әлі де мемлекет қолдауынсыз қалмайтыны қуантты. Бизнестің жол картасы тағы 5 жылға созылатын болып жатыр. Яғни субсидиялар жалғасады. Бізге жұмысымызды алға бастыруға, дамытуға бұл үлкен сеп. Отбасылық шағын бизнес бүгінде облысқа ғана емес, республикаға танымал брендке айналды. 30 жыл бұрын ашылған кәсіпорын кеңейгісі келеді, алайда аумағы шағын. Қазір мұнда жергілікті тұрғындардан 100 адам еңбек етеді. Әгерке Қабыкеева, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.